Бүгін өңірде 18-ші республикалық Жұлдыздай балалар шығармашылық фестивальдің облыстық кезеңі өтті. Оған облыстың аудандарынан келген көкшетаулық балалар қатысып, өз өнерлерін көрсетті. Барлығы 90-нан астам қатысушы болды. Бұл байқау бірнеше жыл қатарынан өткізіліп келеді. Ерекше балаларға арналған фестиваль жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Ән айту, би өнері, аспаптық орындау және ым тілінде ән айту барлығы 4 аталым бойынша қатысушылар өз өнерлерін көрсетті. Бұл үш шараны өткізуге Ақмола облысы, білім беру мекемелері және басқа да құрылымдар белсене атсалысты. Мұның артында педагогтардың арнайы білім беру ұйымдарының, жалпы білім беретін мектептердің, білім беру органдарының орасан зор еңбегі тұр. Әрине, билік органдарының өкілдері де шаруашылық субъектілері сияқты бейжай қарамайтын адамдардың, бизнесмендердің, іскер адамдардың барлығы да бар. Әрине, болашақта инклюзивті қоғам қағидат енгіземіз деп үміттенеміз. Сахнаның төрінде өнер көрсеткен әр баланың бойы тұнып тұрған талант. Мың бұралған би түрлі аспаптарда орындалған шығарма, шырқалған ән болсын көрерменнің көңілінен шықты. Бұл көрініске бейжай қарау мүмкін емес. Себебі әр баланың таланты мен талпынысын ұштастырған педагогтардың маңдай тері балалардың өнерге деген құлшынысы толық ақталды. Жұлдызай байқауына бірінші рет жас ұрпақ домбыра оркестрімен қатысып отырмыз. Жұлдызай байқауы өте биік деңгейде өтіп, осы жас ұрпақтардың көп істері, көп әндері шырқалды бүгін. Болашақта осы Жұлдызай фестиваліміз әр қарай дамып, біз енді бірінші жүлден алып Астана қаласында үлкен сақнада шырқауға тілектеспін. 7 жасын оқушысы Жақсы ауданынан Лазовой ауылынан келдім. Бұл Жұлдызай өте маған қатты ұнады. Мен бүгін одан бірінші орынға еліме отырмын. Мен осы Жұлдызай несіне мен өте үлкен алғысымды айтамын. Байқау қорытындысы бойынша жеңімпаздар анықталып марапатталды. Қатысушыларға диплом және сыйлықтар табысталды. Ал жетекшілерге алғыс хат берілді. Лиза Гүлшаменова, Павел Соловьев, Көкше, ақпарат.